Özgede akparatlar. Быйыл Батыс Алтай мемлекеттік табиғи қорығына 30 жыл. Қорық 1992 жылы генетикалық өсім қорын және Батыс Алтай жануарлар әлемін сақтап қалу үшін құрылды. Атаулы күнді қорық қызметкерлері бас қосып сән салтанатпен атап өтті. Өңірдегі ең ірі қорық тұмса табиғатымен ерекше. Осындай ортан аялайтын, қорғайтын жанашыр азаматтардың қатары көп. Барлық ұзақ жылдар бойы қорықтың дамып гүлденуіне үлес қосқан жандар, тіпті отбасымен осы салада еңбек етіп жүргендері қаншама. Солардың бірі Наталья Премина. Ол анасының ізін жалғап осы кәсіпке келген. Бүгінде қорықта қызмет еткеніне 22 жыл болған. Досталось мне по наследству. Бұл мамандық маған анамнан мұра болып қалды. Ол орман шаруашылығында 20 жыл қызмет еткен. Қызым да осы салада 10 жылдан астам еңбек етіп келеді. Болашақта немерелерім де ізімді жалғап осында жұмысқа келеді деген сенімдемін. Қорық қызметкерлері 30 жыл ішінде аумақтағы флора мен фаунада елеулі өзгерістер болғандығын атап өтті. Зерттелген жануарлар мен өсімдіктердің қатары көбейген. Бүгінде мұндай өсімдіктің 883 түрі бар. Қорық аумағында жануарлардың 214, құстардың 152, сүтқоректілердің 55, балықтың 5, қосқұмекенділердің 2, бауыр мен жолаушылардың 4 түрі мекендейді. У нас есть достижения, у нас расширилась площадь. Біздің жетістіктеріміз жетерлік. Аумағымыз 56 мың гектардан 86 мыңға дейін ұлғайды. Бізді әлемдік қауымдастықтар мойындады. Біздің қорық ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік табиғи мұрасының биосфералық резерваттар жүйесіне кіреді. Салтанатты шарада Батыс Алтай қорығының дамуына үлес қосқан барлық қызметкерлерге мақтау қағаздары және ақшалай сыйлықтар табысталды. Мирас Құмарғалиев, Ерсайын Сәттібаев, Алтай ақпарат.